сәлем достар ой детокс әлеміне қош келдіңіздер ой детокс таныс ойға тың көзқарас беретін подкаст және бүгінгі эпизодта біз жастардың жыныстық сауаты мен әйелдердің денсаулығы туралы сөйлесетін боламыз егер ұл қыз өсіріп отырған ата ана болсаңыздар жалпы жыныстық сауат мәселесіне қызығып немесе денсаулығыңызға уайымдап жүрген адамдар болсаңыздар міндетті түрде біздің эпизодты соңына дейін тыңдап қарауға шақырамын ал эпизодты бастамастан бұрын ә, маған шығарылымға киім сынған джикос ұлттық отандық брендіне алғыс білдіремін жалпы қазақ тіліндегі подкасттарды тыңдап ұлттық брендтерді қолдап жүруді ұмытпаңыздар бүгінгі эпизод Гидеон рихтер компаниясымен серіктестікте дайындалды бұл компания 2020 жылдан бері ы ә, ә, әйелдердің денсаулығы атты жобаны жүзеге асырып келеді осы жоба аясында түрлі танымал гинеколог дәрігерлердің қатысуымен ақпараттық насихаттық компаниялар елдің өңірінде өтті және де әлеуметтік желілерде де парақшалары бар міндетті түрде жазылып көкелеріңіздегі сұрақтарға жауап таба аласыздар ал менің бүгінгі қонағым сонау қызылордадан ат шаптырып келген дәрігер гинеколог ирина сугурова қош көрдік әнель көңіл күйім керемет ә, аздап толқу бар ә, мен енді атымды атап өтіп кетті сугурова ирина жанзаққызы жиырма жыл өтілі бар акушер ә, гинеколог жоғары санатты ә, қызылорда қаласында жұмыс жасаймын ә, осындай ә, жобаға келгеніме қуаныштымын ыы ойыммен бөлісуге біліміммен бөлісуге ыыы құдай қаласа ыыы ә, сәтті өтеді деп ойлаймын иә иә мен де өте mm -hmm. сәтті өтеді деп ойлаймын жалпы осы mm -hmm. эпизодты дайындауға көмектескен менің әріптестерім Ө, біз ұзақ маманды іздедік жалпы кімді шақырсақ болады деп сосын ирина сугурова дегенде мен айтамды, қандай ирина сугурова бізде қазақ тілінде подкаст деп сөйтсем айтады да жоқ ол кісі қазақша білет жақсы деп сосын сіздің парақшаңызға кірсем ол жерде ақпарат орысша көбіне сосын енді сіз кішкене сенімсіздік сізді танытып сізге аудио жіберіп сіз маған аудио қазақша әдемі жауап бергеніңізде үф деп көңілім кішкене жайланды иә yeah, осы тұрғыда бір күлкілі жайт институтқа түскен кезде бірінші курсқа ә, жаңағы сабағынан дене шынықтыру сабағынан беретін ағай Үріп. аты жөндеріңізді айтамын бір қадам алға аттайсыңдар дейді содан сугурова ирина деді мен бір қадам аттадым ол екінші рет сугурова ирина деді тағы бір қадам аттадым үшінші рет сугурова ирина деді мен үшінші қадам аттадым содан ол кісі мен түсінбедім ирина қайда сугурова қайда жаңағы бұрымды қазақтың қара қызы <с Easy> алдында тұрған көбісі түсінбей қалады негізі енді совет үкіметінде сүгірова болу керек қой иә сөйтіп ауысып кеткен иә әйтсе мен неше түрлі болжамдар жасадым әкесі орыс шешесі қазақ па екен иә солай шатасады сосын енді жиырма жылдық тәжірибесі бар гинеколог дәрігерсі, жалпы гинеколог десе дәрігер десе елдің бәрі қорқып жатады бірақ ғым. бүгін екеуміздің әңгімеміз осы жыныстық ә, сауат ә, білім беру жайлы болмақ жалпы қай уақыттан бастап отбасыда жыныстық сауат жайлы ә, сөйлесуге болады мысалы бізде көбінесе ата аналар былай ойлайды да өзі өскен кезде қызыққан кезде әйтеуір біліп алады мен айтпасам болды сырттан достар айта интернет айтама, мектеп айтама, ма да менің шаруам жоқ дейді сіз ө, қалай ойлайсыз енді ө, ел боламын десең бесігіңді түзе дейді ғой о баста қыз баланың сол тілі шыққан кезден ақ бастап жаңа мүшелерін жыныс мүшелерін өз атауымен атап жаңағы қысқартып пішнай деп атады басқа деп атады оның бәрі дұрыс емес өз атауымен атап қыз балаға ол тек қана жеке сенің тұлғаң сенің ә, мүшелерің ішкім ұстауға болмайды ешкімге көрсетуге болмайды деп сол ә, бала балабақшаға баратын кезінен бастап ә, жаймен жаймен үйретіп бастау керек деп ойлаймын ә, себебі ә, жаңағы айтады ғой қыз бала он бес жасқа толған кезде олар ә, сырттан ә, подругаларынан жаңағы құрбыларынан ә, естіп неше түрлі ақпараттарды неше түрлі өтірік ақпараттарды сол ә, дұрыс емес ә, қалай дұрыс емес түсініктер қалыптасады сондықтан ө, мен ойлаймын ең бірінші анасы сол балабақша кезінен бастап ақ қызына түсіндіру керек бәрін иә сонда балабақшадан бастау керек иә балабақшадан бастау керек сол кезден бастап айту керек мынау сенің мынау сыртқы жыныс мүшелерің бұны ешкім ұстауға болмайды ешкім ешкімге көрсетуге болмайды деп иә содан бастау керек сосын деген ыыы жасқа дейін егерде қыз бала 能嗯。 етеккірі келмесе ешқандай мына қыз болу белгілері болмаса төсі өспесе жаңа қолтық асты қасаға сүйек үстіндегі ә, түтіктер пайда, ә, пайда болмаса ә, ә, ол кезде міндетті түрде анасы дәрігерге апарып көрсету керек иә және де жалпы 15 жасқа толған кезде қыз баланы бірінші рет ә, мамасы қолынан ұстап гинекологқа әкелу керек деп ойлаймын ө, ө. Ә, сол кезден бастап қандай ауытқу бар ма әлде бәрі жақсы дамып келе жатыр ма соның бәрін білу үшін 15 жаста мамасы ә, сол балалар гинекологы бар соған апарып көрсетіп алу керек дұрыс па әлде дұрыс емес па дұрыс емес болған жағдайда қалыптан кешігіп қалып жатса мысалға иә дамудан ол кезде сол кезден бастап уже қолға алу керек бізде қай кезде келеді бізге қыз кеуге шығады сосын бөпе көтер алмаған кезде сол сондай жағдайлармен келеді сол жағдай болмас үшін 15 жаста уже мамасы ертіп келу керек иә yeah, сонда ө, көп ө, салмақ қыздарға түсетін сияқты ұлдарға қатысты ше мысалы бізде жыныстық сауат десе бірден yeah. қыздар елестейді yeah. көзімізге ал ер балалармен қалай қарым қатынас орнау керек ер балаларға да әкелері түсіндіріп айту керек ыыы жаңағыдай оның оғанда барлығын ашық осындай осындай бұл да сен жаңаы жыныс мүшелері туралы да айту керек ешкімге көрсетуге болмайды ұстатуға болмайды біз қазір естіп жатырмыз көріп жатырмыз иә неше түрлі зорлық зомбылық ә, ер балдардан да болып жатыр мысалға бір бірінің арасында иә жеке ыыы жаңағы шекарасынан өтпеу керек ешкім ешкімнің деп айтады ғой соны сақтауды үйрету керек және де ә, қыз балаға деген құрметті үйрету керек деп ойлаймын және де ә, ер баламен ә, он үш жаста отау есі дейді ғой сол yeah. кезден бастап оларда сондай қызығушылық пайда болады ә, сол кездерден бастап mm -hmm. ер балаға үйрету керек міне осындай жыныстық қатынас деген болады mm -hmm. ал егер де осындай жыныстық қатынасқа түскен жағдайда қалай қорғану керек ә, Қорған қорғанбаған жағдайда не болуы мүмкін соның бәрін үйрету керек деп ойлаймын mm -hmm. yeah. yeah. сонда бұл функцияны жалпы кім атқару керек ата аналардың өзі ма мектеп пе бәрі ә, қоғам болып бірігіп деп ойлаймын мен ата ана да, мектепте де соның бәрі қолға алыну керек деп ойлаймын жақты жақты болмау керек Неке, неге ирина қалай бізде Отбасы да бұл тақырып табу тақырыптардың бірі шын мәнінде и yeah. орынсыз деп ойлайды оны көтерген mm -hmm. мысалы мен де көп таныстарым айтам. неге сөйлеспейсіздер неге талқыламайсыздар дегенде mm -hmm. бұл бір орынсыз тақырып сияқты кейде өзім ұяламын неден бастайтын білмеймін біз де бір нәрсе қылып үйрендік қой білдік қой деп айтады да yeah. қалай әңгімені бастау керек дәрігер ретінде қалай кеңес берсеңіздер отбасыда мысалы от, ата аналар ұялады қалай әңгімені ыңғайлы екі жақада да ә, ыыы бір нұсқан келтірмей психикасына немесе ұялтпай бір орынды сөйлесудің реті бар ма иә yeah, мен қазір ә, аймақтық дәрігер болып жұмыс істеймін ғой сосын mm -hmm. әйелдерден бір нәрселерді айтсам қорқам, ұяламын дейді мен айтамын ә, сіз қорықпайтын нәрседен қорқып тұрсыз ұялмайтын нәрседен ұялып тұрсыз қазір сіз балаңызға мысалға ә, мүшелісі туралы жыныстық қатынас айтуға ұяласыз а ә, кейін сіздің мысалы қызыңыз жүкті болып келсе ә, немесе балаңыз біреуді жүкті қылып қойса Құмын. сол кезде ұялу керек деп ойлаймын сондықтан ә, ашық отырып әңгімелесу керек мен мысалға бойжеткен қызым бар Құмы отырып айтам, сен жасың осындайға келді мхм енді қызым болғанда ә, қазақша қалай племянница болады ғой енді иә ә, сол мысалға отырысып қойып айтам. Үм. қандай жағдайда болса бірінші досың мен м мм қорықпауым керексің ал бізде мындай тәрбие шығарамын өлесің ұятқа қалдырма үм. ондай болмау керек ұятқа қалмау үшін мамасы отырғызып бәрін түсіндіріп айту керек деп ойлаймын ал өзінің сауаты ыыы ә, білімі жетпей жатса жаңағы гинекологқа апарып көрсетіп айту керек көрсеткенде жаңағыдай бір нелерді емес апарып сондай әңгіме жүргізу керек иә егер өзі ұялса апаруға болады біздер мысалға ыыы әлеуметтік жұмысымыз бар ғой колледждерге апарып бізді сабақ оқытам, лекция оқимыз қыздарға сол де қыздарға айтам. өздерің сұрауға ұялсаңдар анонимді түрде қағазға жазыңдар сұрақты қағазға жазып беріп жіберіңдер өте көп сұрақ жазады бірақ үйлерінде оны айтуға қорқады бізде көп азай ө, ерте бой жетіп кететін сол колледждің қыздары тоғызыншы сыныпты бітіріп ә, мектеп қабырғасынан шығып кеткеннен кейін колледжге барғаннан кейін ерте есейіп кетеді ол сол қыздарға бірінші курсқа түскенде міндетті түрде біз барып жаңағыдай сауатын ашуға көмектесеміз мхм иә енді ол бір сіздің жаңағы ағартушылық дәрігерлік функцияңыздан өзге ағартушылықи қызметіңіз де бар иә мысалы біз екеуміз алдын ала ә, телефонмен сөйлескенде сіз ііі ә, бүйтіп айттыңыз иә ы мүмкін жасөспірімдердің жыныстық сауаты демей жастардың жыныстық Қым. сауаты деп айтайық себебі Қасқарды. бұл бірден ә, бізді тыңдаған үлкен кісілерде әсіресе ата аналарда кері реакция туғызады дедіңіз не yeah. nee, үшін біз әлі күнге дейін і ә, қараны қара деп айтуға қорқамыз себебі ә, жас өспірімдер арасында ә, жыныстық қатынасқа түсу көрсеткіші ә, 30%. отыз пайыз иә жастар mm -hmm. жас өспірімдер... Ә, жыныстық қатынасқа түседі және де соның көп басым көпшілігі солардың 16 жастан бастап жыныстық қатынасқа түседі оның ішінде 14 төрт жастағылар да бар иә yeah. бірақ ә, әлдеде әлде де жаңағыдай ғой енді жасөспірімдердің жыныстық қатынас десе ә, соны алдын алу ә, сақтану жолдарын үйрету деп біз бастасақ жаңағыдай өзіңіз айтқандай комментариялар болады ә, сонда біздің балдар, балдарымызға сондай үйрету керекпіз ба деп Үхи. ол ашы жыныстық... Жыныстық... қарым қатынасқа түсуді деп ойлайды ол ащы шындық біз Үхи. оны жасырайық жасырмайық ұялайық бірақ бар сондай ә, қыздар келет, ә, есепке тұруға жүктілік бойынша мысалға кәмелетке жасқа толмаған толмаған кәмелет жасқа толмаған жүктілікті үздіруге келет, кәмелет жасқа толмаған қыздар оның бәрі не туралы айтады оның бәрі жыныстық сауаттылық бізде жоқ деп айтылады мм сол сол себепті енді айтамыз иә yeah, иә yeah. енді көптеген фактілер бар ғой мектепке осындай yeah. жыныстық сауат жайлы келсең mm -hmm. ә, мектеп қабырғасында өткізуге келіспей жатады немесе директор ә, ә, немесе оның орынбасары қатысып артық нәрсе айтып қоймасын жаңағы сақтану жолдарын ә, yeah. көп айтпасын деген сияқты yeah. қорқыныш бар сияқты иә бар оларда сондай қорқыныш бар ыыы ә, бірағында бір мектепке барып оқып кетсең екінші мектептің ә, психологтар ә, мұғалімдері ә, медбикелері шақырады Үм, бізге де келіңіздерші деп мхм ә, өйткені ұнайды қыз балдарға ұнайды біз ол жерде тек қана ә, жынстық жыныстық қатынас туралы айтпаймыз ғой біз ол жерде ә, жалпы ә, қыз баланың денсаулығы туралы айтамыз иә ыыы жаңағы келгенде өзін қалай ұстау керек ә, жеке бас тазалығын қалай ұстану керек қай кезде бәрі қалыпты болып есептеледі қай кезде ыыы ә, керісінше ы ә, дәрігерге жүгіну керек ә. соның бәрін айтып береміз барған кезде және де әрине міндетті түрде жыныстық қатынас туралы айтамыз жыныстық жолмен берілетін аурулар туралы айтамыз ол аурулар болған жағдайда а, не қандай кейінгі әсері қандай болады неге шалдығуы мүмкін соның бәрін айтып береміз mm -hmm. сол үшін ә, бір мектептен мысалға бір колледжден бір колледж естіп бізге де келесіз ба деп айтады ұсыныс түсіп жатады сондай иә мен қателеспесем 2020 жылы сіз қазақстандық репродуктивті және жыныстық сауат жөніндегі қауымдастықта қызмет атқардыңыз иә колл центрда жұмыс істедіңіз ба қалай айттыңыз бізде жедел желі болды сол қазақстанның ұрпақ өрбіту және жыныстық денсаулық ассоциациясы мен ақпарат министрлігі бар ә арасында иә сондай бізде ауқымды жоба болды бір жыл көлемінде ә, ә, жедел желі ә, бүкіл қазақстан бойынша жастар телефон шалып ә, тегін түрде кеңес ал, алды бізден бізде бес консультант болдық бірақ ә, соның ішінде ә, төртеуі орыс тілінде мен қазақ тілінде жүргіздім ә, бір жылда жалпы менің өзіме мың мүм ға жуық ө, жас өспірім, жастар ө, телефон шалып кеңес алды көбісі осы алматы алматы қаласы алматы облысы астана қаласынан жаңағы оңтүстік қазақстан облысынан болды телефонда телефон шалулар иә көптеген неше түрлі сұрақтар болды сол кез оразаның кезі болды баст жобаның басталған кезі көп ә, қыз балдар мысалға ораза ұстаған кезде етекір циклы бұзылады етеккірі келмей қалады оны мамасына айтуға ұялады я болмаса сол кезде карантиннің уақыты болды ғой дәрігерге баруға ешқандай не жоқ мүмкіншілік жоқ сол кезде звондап бізден сұрап кеңес алып тұрды мыңға жуық қоңырауды өңдедіңіз сонда yeah. басым бөлігінде қандай жаңағы кірден өзге тағы қандай yeah. мәселелер бойынша хабарласты кездейсоқ жыныстық қатынас болғанда қалай сақтанам хм ә, жыныстық жолмен берілетін аурулар туралы сұрақтар болды ә, жалпы ә, сол көбісі етеккір циклынің бұзылуы болды ә, және де қабыну процестері туралы сұрақтар болды mm -hmm. сонда қанша жас аралығындағы жастар хабарласты yeah он төрт жас пен жиырма жас аралығында оның арасында жас босанған аналар да болды ә, Әр қарай отбасын мен қалай жоспарлаймын деген сұрақтармен хабарласты өздерінің сұрақтарына жауаптарын алды қандай да бір мифтар бар ма мысалы жаңағы 14 төрт пен жиырма жас аралығында ә, жастар хабарласты деп тұр соның басым бөлігінде қыздар ма ер адамдар да хабарласты ма жетпіс қыздар Үм. бірақ ер адамдар да хабарласты ер балдар да хабарласты ә, сол бір ә, жігіт хабарласты Мен ыыы ә, сүйіктімде пмс болған кезде мен не істеуім керек қалай оны қолдауым керек деп хабарласты иә ол бір жағынан қуантарлық жайт ойлап тұрғаны мысалы жаңа он төрт пен жиырма жас аралығында деп тұрсыз ғой yeah. жалпы біз ойлаймыз иә он төрт жас өспірім ыыы ә, жыныстық сауаты төмен бірақ өсе келе ол жыныстық сауаты ұлғаяды деген бізде бір қандай да білмеймін бірақ ұғым бар түсінік yeah? бар сол қаншалықты деңгейде рас деп ойлайсыз ыыы сізде бір іі енді практикаңызда әртүрлі әйелдер келеді ғой сонда жыныстық сауаты есеген сайын шын мәнінде жоғары ма жоқ О, олай емес па мм он төрт жас пен жастың арасы шамалы деп айтам. ммм mm ыыы -hmm. ә, сауаттылықтары кейін әрине жиырма жастан отыз жасқа қараған кезде жыныстық сауаттылықтары артады mm -hmm. маңдайларына көп нәрсе тиеді өз басынан көп нәрсені кешет, сол кезде барып ә, mm -hmm. ыыы ізденіп бастайды сол кезде барып көрініп бастайды бірақ жаңа айтып кеттім ғой бізде ә, қай нетеміз тек қана соңынан жаңағы өртті сөндіріп жүреміз алдын алмаймыз -үм. сол алдын алу мақсатында ә, сол 14 жастағы 15 бес жастағы қыздармен сол әңгімені жүргізу керек ең бірінші анасы отырғызып қызым ең бірінші досың мен, бірінші сырласың мен, нәрседен қорықпа қорқпа, мен сені қолдаймын міне осындай осындай жағдайлар болып жатса бірінші мен енді сіз айтсаңызшы мынандай мынандай деп мысалға жүкті болып қалып жатырсаң бірінші маған айт ыыы сен жыныстық қатынасқа түскен болсаң бірінші маған айт қалай сақтану керегін үйретемін мысалға иә сондай нәрселерді ә, мама мамасы айту керек деп ойлаймын анасы бірінші ә, досы қыз баланың ол анасы подругасы емес жаңағы орыстарда пословица бар ғой жаңағы хочешь чтоб никто не узнал твой секрет не говори его лучшему другу деп иә сол сияқты И, ал ана ол әрдайым баласын қолдайды а, бізде басқаша иә бізде ә, жаңағы не дұрпғ шыға. yeah, ұрсып шығады mm -hmm. бетімді жерге қаратпа біз сен үшін өмір сүріп жүрміз mm -hmm. сен не істедің Ө, өлесің осыдан қыздыңңнан айырылсаң өлесің mm -hmm. деген ұғымдармен мысалға сөйтіп тәрбиелейді mm -hmm. олай тәрбиелеу керек емес бірінші үйрету керек сіз үйретсеңіз сізде ә, кейін, кейін мен сіз ыыы ә, кездеспейсіз ондай жағдаймен қызыңызға үйретсеңіз иә yeah, иә yeah. ал мысалы ә, көп көптеген отбасыларда өкінішке орай ыыы ә, аналары қыздардың ә, ең бірінші досы емес иәе ә, талқыланатын тақырыптар бар талқыланбайтын тақырыптар бар отбасыдағы түрлі жағдайлар бар mm -hmm. егер ә, сондай жағдайдағы қыздар болса mm -hmm қайда барса болады ә? мысалы олар кәмелетке жасқа толмағаннан кейін дәрігерге бара ала ма бара алмай ма ы ә, бізде қазір он жастан х ә, анасысыз келіп көріне алады гинекологқа жастар орталығы бар үлкен қалалардың облыс орталықтарының бәрінде бар жастар денсаулық орталығы ол жерде уролог психолог және гинеколог дәрігерлері бар сол жерге барып тегін түрде ы ә, кеңес алса болады ол мемлекеттік иә мемлекеттік иә мемлекеттің жасап қойған жағдайы жастарға ыыы сондай барып кеңес алуларына болады біріншіден енді көп жастар ата анасын айтуға қорқады ашылып екіншіден дәрігерден қорқады себебі дәрігерлердің де бір этикалық ы мәселесі үлкен мәселе туғызады енді мен қазір сізді ренжіткім келіп тұрған жоқ жоқ мен ренжімеймін иә менде бірқатар дәрігерлерге барамын сонда ұрсып сөйлейді де ы айтады өзің кінәлісің тұрмысқа шықпаған өзіңнен көр немесе дер кезінде тумаған өзіңнен әйтеуір айналып келгенде өзің проблема келгендеиә ол бар ғой тұрмысқа шықпаған не істеп жүрсің деген оның бәрі ә, дұрыс емес нәрсе әр адам өзі таңдайды қай кезде балалы болғысы келеді мүмкін мүлде балалы болғысы келмей ма және де ыы ә, ә, адамның балалы болуы жыныстық қатынасқа түсуі оның физикалық тұрғыда түр... денсаулығына ешқандай әсер бермейді мысалы айтады ой жыныстық қатынасқа тұрмағаннан деп жоқ жоқ ә, психикалық менталды денсаулығына мүмкін иә yeah? енді жаңағыдай бәрі айналасында айтып атса, ойланып қалуы мүмкін Қым. ал ә, физикалық тұрғыда денсаулығына ешқандай әсер бермейді сондықтан олар дұрыс емес деп ойлаймын ыыы тұрмысқа шықсаң кір келгенде ауырсын сезінбейсің немесе ыыы мысалы онкологиялық ауруларға да шалдығуың ә, екіталай егер сен дер уақытында тұрмысқа шығып ыыы ә, тусаң немесе әйелдің организмі әр бала туған сайын жасарады әйелдің организмі әр бала туған сайын жасармайды мен сізге айтайын жүз пайыз әр бала туған сайын сіз өзіңіздің бір бөлшегіңізді бересіз сол балаға ыыы жаңағыдай ғой мифы дейді ғой иә етеккірің мысалы қыз кезде ауырып келетін болса күйеуге шығасың қояды дейді ол дұрыс емес оның аты атауы бар ауру дисменария деген міндетті түрде дәрігерге көріну керек ә, емделу керек оның емі бар ә, Егерде егер де сіз дәл сол жасөспірім кезінде осын ауырсынып келетін етеккірді емдемесеңіз ыыы өсе келе ол ұлғая береді және де ешқандай ә, ыыы жаңағы ауырсынуды басатын дәрі дәрмекке көнбей қалатын болады сондықтан уақытысында көрсету керек ондай шағымдар болған жағдайда міндетті түрде көрсету керек ешқандай жыныстық қатынаспен кетіп қалатын ауру жоқ жыныстық қатынаспен келетін аурулар бар жыныстық қатынаспен кетіп қалатын бала туумен кетіп қалатын гинекологиялық аурулар жоқ ммм қазір айтамыз ғой осы жыныстық қатынаспен берілетін аурулар венерические заболевания иә олар хламидии соз деп айтылады қазақша иә гонорея трихоманиаз сосын микоплазмоз және де адам папиллома вирусы дейді осының ішінде ең күрделі болып ең асқынуы қат адамның өміріне денсаулығына зиян келтіретін ол біріншіден ә, адам папиллома вирусы 16 -ші, 18 он түр, түрі дегендер бар олар егер жұқтырылған болса жатыр мойнының обырына әкеліп соқтыруы мүмкін иә хламидиоз деген ауруға шалдыққып уақытысында емделмесе жатыр түтікшелері бітеліп қалып кейін бедеулікке шалдығуы мүмкін ә, сондықтан да қайтадан жаңағы жыныстық қатынас мәселесіне келеміз ғой мысалға сіздерде некесіз ыыі жыныстық қатынас болатын болса ө, сіз міндетті түрде ө, жаңағы мүшеқаппен пайдаланып түсу керек себебі өкініші көп та ол аурулардың артынан қалатын қазір енді биыл қазақстанда бізде жатыр мойын обырының алдын алу мақсатында жас өспірім, 11 жастағы қыздарды қыркүйек айынан бастап екпе жүргізеді алдымызда алдымыздағы қыркүйек айынан бастап екпе жүргізіледі жаңағы күн күнтізбеге екпелер күн түзбесіне енгізілді тегін түрде ы екі рет жасайды вакцинаны ыы сонымен бүкіл бізді көріп отқан аналар болса қыздарыңызды болашақта жатыр мойын обырынан сақтайын десеңіздер міндетті түрде екпеден өткізіңіздер мысалға шетелдерде жатыр мойын обыры мүлдем кездеспейді кездескен жағдайда да ол көп әйелдер Ө, бұрынғы жаңағы совет одағынан көшіп келген әйелдер ммм иә оларда жүз пайыз жеңген олар себебі олар қыз баланы да ер баланы да жас өспірім шағында егіп тастайды а бізде тек қана қазір қыздарға жаса, қазір е? бізде тек қыздарға ә, сол он бір жастағы қыздарға биылдан бастап екпе жүргізіледі өкінішке орай қазақстанда ә, жылына мың сегіз жүзге жуық әйел Ө, жатыр мойын обырына шалдығады оның үштен бір бөлігі қайтыс болып кетеді алты жүзге жуық әйел иә иә ол бір үйдің анасы бір үйдің қызы біреудің апасы қарындасы сіңілісі бір үйдің тірегі ұйытқысы сондықтан болашақта қыздарыңыздың болашағын ойласаңыздар осы екпені міндетті түрде алып алу керек ал бұл екпені алу үшін ата ананың рұқсаты қажет... әрине ата ананың рұқсаты ә, қажет себебі ыыы ә, кәмелетке толмаған қыздар егіледі осы жерде мысалы неге екпе десе көп ата аналар енді қазір әсіресе пандемия кезінде өзіңіз байқаған шығарсыз иә көп адамдар вакциналудан ә, вакцина алудан қорқады ол түрлі заговорлар бар иә түрлі теориялар бар мысалы ой ол мұндай болады дәлелдемеген бірнеше жылдан кейін ол басқаша әсер керек деген сияқты осындай ойлардың құшағында жүрген кісілерге немесе діни наным сенімдерге байланысты вакцинадан бас тартатын адамдарға біз қалай әсер ете аламыз енді біз әрине олардың ойын бұрып тастай алмаймыз тек қана осындай ағарту жұмыстарын жүргіземіз ағарту жұмыстарын жүргізуден шаршамаймыз ы көзіміздің алдында тұр ғой европа елдерінде жатыр, жатыр мойын обырын жеңген олар мысалға ол пәлен жылдан бері ө, зерттеліп ешқандай асқынуы жоқ екені дәлелденген нәрсе сіз өзіңіз қазір байқасаңыз көкжөтел қызылша тағдане, қандай көп сарауру деген жұқпалы аурулар көбейіп кетті неге деп ойлайсыз кезінде вакцина алмағандар иә көбейіп жатыр көбейіп жатыр қатары енді ол вирустар өзгеріп вакцина алғандарға да жұғып жатыр Мутация мутацияға ұшырап мысалға енді ойлаймын алдағы уақытта жеңеміз деп ойлаймын енді иә yeah, иә yeah, ақпараттық жұмыси yeah, ақпараттық жұмыс сол үшін көп болу керек иә yeah, осы ретте мынау ә, гедеон да жасап жатқан жұмысы дұрыс yeah. деп ойлаймын өйткені әлеуметтік желілерде әйелдердің денсаулығы деген жоба аясында толыққанды ақпарат береді да толыққанды ақпарат береді және де тексерілген ақпарат береді mm -hmm. нақтыланған дәлелденген ақпарат береді мхм осы компаниясына алғыс иә иә ал неге ыыы десек те мысалы ақпаратты көбіне орыс тілінде береді иә мысалы сіздің өзіңіздіңшңызпарақшамды мен негізінде екі тілде де сөйлей беремін қазақша орысша ыыы бірақ енді смм маманы айтады орысша көптеу болады қаралым дейді қазақ тілінде қаралым ондай көп болмайды дейді бірақ қазақ тілінде ақпарат аз ғой соның өзінде иә соның өзінде ыыы мысалға қазақша түсірілген рилстар екі жүз үш жүз қаралым болса орысша түсірілгендер жүз екі жүз тоғыз жүздің үстіне шығып кетеді қаралым сондықтан енді бірақ ыы ә, алдағы уақытта ыыы ә, көбісін негізі мен өзім ә, қазақша айтқанды жақсы көремін өзіміздің қыздардың жаңағы санасына жеткізіп ө, жаттанды медициналық тілмен емес осындай қарапайым енді әрине өзім бірінші толыққанды түсініп аламын содан кейін ө, жалпы көп халық түсінетін қылып өзіміздің қыздар түсінетін қылып сөйтіп ыыын жеткізуге тырысамын Үм. енді ә, мысалы отбасыны жоспарлау мәселесіне м жалпы қалай ойлайсыз отбасыны қанша жастан бастап жоспарлау керек бізде жүктілікті жоспарлау дегенді қазір бір ә, қоғамға еніп келе жатқан ұғым сияқты да енді енді о, бәрінде емес бір қандай да бір жылдан бастап ә, денсаулық сақтау жүйесінде ә, бізде қаттама хаттама бойынша жұмыс істейміз ғой енді протокол бекітілген предгравидарная подготовка дейді mm -hmm. жүктілікті жоспарлау алдындағы дайындық иә mm -hmm. yeah? дәрігерге көрініп анализдерді тапсырып қандай да бір аурулар анықталса соның бәрін емдеп жетіспей тұрған витаминдері болса жетіспей тұрған жаңағы элементтер болса бәрін толықтырып сөйтіп бару жоспарлау керек қой енді биыл қолға алыныватыр сол бірақ ә, есепке тұруға әйелдер келген кезде, мен сұраймын жүктілігіңіз жоспарланған ба деп mm -hmm әрине мен күйеуге шықтым біз күйеуіміз екеуміз ә... ыыы бөпелі болғымыз келді. ал сол кезде мен енді түсіндіріп айтамын сіздің қалауыңыз ол жоспарлау емес жоспарлау деген алдын ала үш ай бұрын дәрігерге көрініп бірге дәргерге дәрігерге көрініп ә... инфекция ошақтары болса бәрін ыыы ә... жаңағы жү... тазалап емдеп тістің шырген жері болса стоматологқа барып емдеп қан аздық болса қан аздықты толықтырып бүйрек ауру болса бүйрек ауруын емдеп бәрін емдеп болып үш ай бойы ы фолиевая кислота дейміз ғой қышқылы жолдасыңыз және өзіңіз ішіп содан кейін барып жоспарланған жүктілік жоспарланған болып есептеледі одан басқасының бәрі жоспарланбаған жүктілік болып есептеледі бізде есепке тұрады да бірінші тісім демдеуге бола ана дәрін ішсем бола ма мына енді амал жоқ ішкіземіз себебі енді ол ә, тоғыз ай болды тісін ауырып жүргенін шыдап жүрмейді ғой амал жоқ а, бірақ жоспарлау деген сондай болады негізі алдын ала ойланып жаңағы жыныстық жолмен берілетін инфекция барма, ма соны тексеріп ә, ыыы жаңағы стоматологқа барып жүгініп ауыз қуысын қарап ә, кө... ә, ыыы жаңағы көз дәрігеріне барып оны қарап әйтпесе мысалға қазір қыздар келет. Ә, біз иә көзім нашарлау көретін сияқты ал офтальмологқа жіберсек оларға тіптен көзіне ота да жасап жатырмыз жүкті кезінде одан бетер отырып та қалмас үшін иә yeah, көздері... yeah, өзі босан кейін өзі босануына жол, ө, жол беру үшін және де кейін көз одан сайын көрмей қалмас үшін міндетті түрде ота да жасап жатқан қыздарымыз бар mm -hmm. О, соның бәрі жүктілік кезінде істелінеді mm -hmm. ал жаңа айтамыз ғой ыыы в идеале деп yeah. сол сол кезде оның бәрі жоспарлағанға дейін mm -hmm. дұрысталып содан кейін барып жоспарлап 우주로 기르크 енді біз жалпы өзіміз жоспарлағанды ыыы ұнатпайтын халықпыз ғой өйткені ыыы қорқамыз иә бір өзіміздің ыыы тыйымдарымыз бар сенімдеріміз бар соның бәрібірыз бар иә кедергі келтіретіндей жалпы жаңағы сіз айтқандардың бәрін ер адам мен әйел адам қатар істей ма қатар ү -ү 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 қатар істейді әрине әкесінің де дені жүз пайыз сау болу керек анасының да де дені жүз пайыз сау болу керек сол кезде олардан шыққан ұрықта дені сау болады ирина сіздің практикаңызда қалай жалпы ер адамдар қазір ә, көбірек ә, барады ма әдетте әсіресе ауылды жерлерде бар мәселе әйелге келіп тіреледі де ә, бала көтере алмай жүрсе де денсаулығы болмай yeah. жүрсе де әйелдер әйтеуір барып тексеріле береді yeah, адам бірінші ыыы ә, әйел адам келеді mm -hmm. бірақ мен айтам, ең оңай ең арзан тәсіл ол бірінші сіздің ер азаматыңыздың ұрығын ұрығының сапасын тексеру деймін мхм yeah, содан кейін барып тексереміз отыз пайыздан жоғары қазір қырық пайызға да жақындап қалды ау деймін Ер, ерлерден келетін беудеулік ммм yeah, себебі неге ыыы ә, жаңағыдай ғой жыныстық жолмен берілетін инфекциялар болады одан кейін қабыну процесі болады ол дұрыс емделмейді ыыы ә, содан содан бірінен бірі шыға беретін асқынулар бірақ енді сіз жиырма жылдық тәжірибеңіз бар іі yeah. ә, дәрігерсіз иә yeah. статистика қалай да бір өзгеріватыр ма поақ өзгеріп, өзгеріп жатыр иә uh -huh. әрине қазір мысалға бұрын бізде жасөспірімдер арасында жүктілік көп болса қазір азайып келе жатыр hmm. ол қуантарлық жайт бір жағынан ойлаймын ыыы ә, заң шықты ғой жасөспірім қызбен жыныстық қатынасқа түскен ер азамат заңмен қудаланады мхм бізге мысалы сондай қыздар есепке тұрса келіп міндетті түрде ә, полиция бөліміне білім бөліміне және денсаулық ә, бөліміне жергілікті хабарлама жібереміз Үмі. сосын ол кісіге үйіне барады мейлі ол кісілер жаңа қазақша тойын істеп некесін қидырып қойса да ол ә жаңағыдай іс қозғалады ғы, ғы. бір жағынан ол да бар енді біздің халқымыздың сана сезімінде өсіп келе жатқан шығар жоғарылап ә, азайып келе жатыр қазір жасөспірімдердің жүктілігі азайып келе жатыр енді біздің қалағанымыздай ол 0 болу керек қой ондай мемлекеттер жалпы бар ма әлемде Енді әлемде ондай мемлекеттер жоқ шығар жақындағы бол енді өзіміз болғымыз келеді <laughs> бірақ әзірге ә, О, ол цифрға жақындаған жоқпыз бірақ баяу болса да келе жатырмыз мхм тағы қандай өзгерістер бар тағы қандай өзгерістер бар дейсіз ба қазір мысалға қуантарлық жайт ә, есепке тұруға келген кезде жолдасы еріп келеді мхм yeah? жолдасы қасына еріп келеді ә, не істеу керек қалай болу керек қандай ә, дәрумендер ішу керек деген сияқты ә, сұрақтарын жолдастары қойып соны қолдау көрсетіп жатады м босануға бірге барады жолдастары әйелдерімен ол қуантарлық жайт себебі жаңағы біріккен жауапкершілік пайда болады сол кезде балаға тек қана анасының емес әкесінің де жауапкершілігі өседі сол кезде сезімі өсет. Жауап жауапкершілік сезімі өсет сол кезде сосын кейінгі кезде жаңа контрацепция қолдану ө... бізде өсіп келе жатыр мысалға бұрын Ә, аз болатын болса ол қазір ө, сол біздің ө, көргіміз келетін 30 пайызға жақындап келе жатырмыз иә әйелдердің арасында контрацепция қолдану өсіп келе жатыр ол дегеніміз ә, әйелдер өзінің ө, жаңағы жаңағы отбасын жоспарлаудағы деген жауапкершілігін арттыра ә, түсуде яғни отбасыны жоспарлау дегеніміз сонда сен болашақта ө, отбасы құрамын қа, әке ана атанамын сондықтан қазір жыныстық қарым қатынасқа түссеңде сақтану yeah. сақтануың керек деген сияқтыі ғой иә сақтану керек жаңағы жыныстық жолмен берілетін аурулардан сақтану керек болдырмау үшін мысалға көбісі келіп жатады жас келіншектер тұрмысты енді құрған енді қарасаң ыыы ә, жаңағы бірнеше инфекциядан букет тұрады ғой мхм ал ол қызбен сөйлессең тұрмысқа ә, ә, қыздай шықтым деп айтады мысалға ол қайдан келеді ол жолдасынан келеді сондықтан әрине тек қана неке болғаннан кейін жыныстық қатынасқа түссе екен деген ол әрбір ата ананың арманындағы yeah. нәрсе ғой бірағында енді ашы шындық ол жасөспірім кезінен бастап болады сондықтан біз үйретуіміз керек үйретуден ә, талмауымыз керек қорқпауымыз керек қайталаймын біз ә, ұялмайтын нәрседен ұялмауымыз керек ұялатын нәрседен ұялуымыз керек иә біздің қызымыз бір жерде ә, аяғы жүкті ауыр болып қалыпватса или ұлымыз бір жерде жыныстық жолмен берілетін ауру жұқтырып содан ялуы керек иә ал олдан сақтануды үйретуден ялмау керек деп ойлаймын мхм жалпы енді ұят деген өте қызық нәрсе де ә, бір жағынан әрине тәрбиеге деп айтады ғой енді yeah. тәрбие деген ол жаңағы сенің ә, мәпелеп өсірген қызың өз ә, ө, отбасын тауып жаңағы сіз айтқандай қыздай yeah. отбасы құру керек деген сияқты бірақ ө, отбасыға дейін бір жыныстық қарым қатынасқа түссе бір бұзылып кететін сияқты түсінік қоғамда yeah. енді иә солай қалыптасқан ғой бізде бірақ yeah. бірағында кәмелетке толғаннан кейін ол әр адамның өзінің жеке шаруасы деп ойлаймын бірағында ұмытпау керек сақтану жолдарын ұмытпау керек сол сақтану жолдары жайлы айтып берсеңіз yeah, сақтану жолдары бірнеше сақтану жолдары бар ол гормоналды контрацепция иә дәрі дәрмектер ішу оның ішінде жатыр ішілік зат дейміз или спираль дейміз ғой енді орысшасы иә сондайды енгізуге болады немесе қосарланған гормональды контрацептивтер бар соларды қолдануға болады ыыы егер де сізде тұрақты сенімді ә... партнер, партнер. партнер болса иә ыыы ол кезде жаңағыдай мүшеқапты қолданбай ақ жаңағы түрлермен жаңағы әдістермен қолдануға болады ал егерде тұрақсыз қатынас болатын болса қаппен қолдануға болады иә қаптың әйелдердікі де бар и ерлердікі де бар ер бар енді әйелдердікінің қолдануы сәл қиындау ер yeah. <laughs> mm -hmm. азаматтардікі оңайлау соның ә, және де Ө, ө, сол момент着, сол, ә, сол моментте сол әр әрдайым күнделікті ішіп тұратын емес сол моментте қолданатын да түрлері бар контрацептивтердің иә ол жаңағы жыныстық қатынас алдында қынапқа салынып пайдаланатын түрлері спермицидтер айтты атаймыз ы ойлар ондай да түрлері бар онымен де қолдануға болады енді ә, сіз егерде ғу қыз бойжеткен ыы гинекологқа барып жүгінсе ө, консультация өткізіп өзіне таңдау береді қайсысы ыңғайлы мысалға біреулер айтады жоқ мен күнде күнде ішіп жүрген маған ыңғайлы дейді иә біреулер айтады мен күнде күнде іше алмаймын дейді біреулер айтады ыыы маған осындай мүшеқап ыңғайлы дейді иә сол бірақ біз ыы жаңағы толық ақпаратты береміз қандай түрлері бар қалай қолдану керек қай кезде қолдануға болады қай кезде сіз қалап тұрғанмен оны қолдануға болмайтын жайттар бар денсаулыққа байланысты иә мысалға соның бәрін талдап айтып береді жас бойынша градация бар ма мысалы он төрт жастағылар қарым қатынасқа түсіп жатса олар қалай сақтану керек деген сияқты hmm. енді ыыы ондай бар ыыы көбаса ол ол кезде біз қосарланған әдісті ұсынамыз контрацептивті таблеткалармен гормоналды ә, және мүше қап Ғым. жүктіліктен сақтайды және де жыныстық жолмен берілетін инфекциялар туралы инфекциялардан сақтайды ғым осы контрацептивтік дәрілер бойынша да бір мифтар бар сияқты иә yeah, мифтар бар мысалы мен семіріп кетемін дейді көпсі. ең бірінші миф сол семіріп кетем, деген uh -huh. ә, дұрыс таңдалған контрацептив болса сіз семірмейсіз ә, керсінше керісінше салмақ тастауға да болады жаңа ә, жаңа шашыңыздың ыыы ә, бетіңіздің өңі дұрысталады талады, ә, бетте жаңағы безеу болса оларды да кетіретін контрацептивтер түрі бар шаш кетсе оған да пайдалы әсерін тигізетін контрацептивтер бар бірақ әрине оны сіз аптекадан барып сатып ала қоймайсыз міндетті түрде дәрігердің кеңесіне жүгініп өзіңізге қолайлысын таңдап береді сол иә so, кейін контрацептив пайдалансам кейін мен бедеулікке ұшыраймын дейтін миф бар иә yeah. ол да өтірік ешқандай бедеулікке ұшыратпайды сіз қалаған уақытыңызда тоқтатсаңыз келесі айда жүкті болуға мүмкіндігіңіз бар ғым сондай көп аса мифтер бар ыыы ең ең сол көбісі осы мифтер ғой толып кетем деп yeah. қорқады иә yeah. yeah, сосын әдептілікті талап етеді күнделікті ішу керек бір уақытта ішу керек ұмытпау керек а, келгенде yeah, шес алмайсын, jo, ойға келгенде іше <laughs> салмайсың ыы кейбіреулер дұрыс пайдаланбайды мысалға mm -hmm. аптекадан сатып алады да ыаңа тек қана жыныстық қатынасқа түскенде пайдаланады mm -hmm. олай емес түссең де түспесең де оларды пайдаланып жүру керек мысалға mm -hmm. қосарланған контрацептивтерді мхм mm -hmm. mm -hmm. сондықтан міндетті түрде егер сіз сондай шешім қабылдасаңыз ыыы жыныстық қатынасқа міне маған сақтану керек деген ы міндетті түрде оны тек қана маман кеңес беру керек жуырда университеттердің бірінде алматыдағы ыы қазақ ұлттық университетінде бір жағдай болды ыыы жатақханада жататын қыздарды ғой деймін тексеруден өткенде жеке мәліметтері таралып кетіп жаңа қыздығын қыз емес деген сияқты ақпарат тарады дейді жалпы бұл ы кең қолданылған практика ма дәрігердің бәрі өздері үшін сондай мәліметтерді жинай ма оны жинау міндетті ме міндетті емес пе профосмотр деген болады Құху. алдын алу алдын алу мақсатында профилактикалық тұрғыдан ә, тек қана қыз балдарды емес ер балдарды да әр оқу орны жыл сайын өткізіп тұрады Құху. медициналық байқаудан сол кезде гинеколог кеңесі де бар сол жерге кіреді гинеколог кеңесіне кірген кезде ә, арнайы карта толтырылады арнайы картаға толтырған кезде жыныстық қатынаста тұратын қыздың картасы бөлекше жазуы ішіндегі жыныстық қатынаста тұрмайтын қыздың карта ерекше бірағында ол үм, қалай өте конфиденциальный дейді ғой иә сондай информация құпия ақпарат ол ақпаратты таратуға ешкімнің құқығы жоқ және де қызсың ба қыз емессің ба деген тұрғыдан ешкімнің тексеруге құқығы жоқ бізде мысалға ыыы жаңа кейде болады мамасы ертіп келет қыздарды қыз ба қыз емес па тексеріп бер деп сол кезде ы ә, бір, бір нәрседен күмәнданған болар анасы білмейміз ғой енді сол кезде біз міндетті түрде оларға ыыы ә, жаңағыдай қараймаймыз деп айтамыз o, ә, біздің де қақымыз жоқ қыздығын тексеруге қыздығын тексеруге тек қана заңды түрде жаңа зорлық зомбылыққа ә, шалдыққан болса ыы ә, сот медицина экспертизасы бар солар ғана тексереді мм иә ешкімнің ондай құқысы жоқ ол әр әр қыздың әр әйелдің өзінің жеке басының шаруасы онсг кәмелетке толған иә енді ол студенттер уже көбісі кәмелетке толған ғой олар олардың ыы қыздығын тексеріп мынау қыз мынау қыз емес мынаған болған мынаған нәрсе болмаған деуге ешкімнің құқысы жоқ өткені иә рахмет өйткені менің есімде кішкентай кезімде жасөспірім кезімде ауруханаға түскенімде бірнеше ай жаттым сол кезде ы ә, жаңағы бір ем ә, көмектеспей реакциялар тудырып бір сондай болады ғой сол кезде менімен мен бірге қатар жатқан бір қызды дәрігер сондай осмотрға жіберген болатын екені. Ә, басқа жігіттермен жүріп қойса мен кейін ә, жағап жауапкершілік ұстамауым керек деген сияқты біз оны тіпті мен әлі есімде бүкіл палатада жатқан адамда Талқыладың білдік талқылады, талқыладық оны бүкіл отделение білді былай қарасаң қазір ойлаймын қандай дұрыс емес нәрсе істегенбіз yeah. та yeah. күйзеліске ұшыратады yeah. ғой ол қызды травма дейміз ғой психологиялықяғни жеке ө, шекараны сақтау мынау оның жеке ісі жалпы әйелдің денесі өзінің іі шаруасы ғой өзінің шаруасы ыыы әйелдің де ер адамның да денесі ол өзінің жеке басының шаруасы не қылады қалай қылады қай кезде қылады өзі білет әрине біз ә, салауатты өмір салтын ұстануға шақырамыз әді, әрдайым ирина осы ұм, дәрігеріңді қалай таңдауға болады жаңа айтып жатырмын ғой әртүрлі yeah. дәрігерлер бар шынымен өз дәрігеріңі тапқан өте маңызды да yeah. саған ә, сіздерде оқытқанда қандай да бір әрекет ету ә, әдіс тәсілдеріңіз бар жалпы этика мәселесі қаншалықты yeah, этика мәселесі әрине бір өзінің лекциялар бар этика диантология, қарым қатынас науқаспен қарым қатынас деп иә бізде ыыы осы акушерство гинекологияда көбаса енді науқастар да келеді оның ішінде жаңағы алдын алу мақсатында профилактикалық тұрғыда да келеді иә мен ойлаймын мен ғы, енді өзім жеке басымның тәжірибесінде ә, жаңағы есепке тұрып жатқан кезде жүкті әйелдерге айтамын ә, бірінші құрбың менмін қалай болса да не болса да бірінші маған жаз менен сұра осы жүктілігіңе байланысты өзіңе деген ыыы ә, әйелдің қарым қатынасын өлі дұрыстап алу керек қой жылы жұмсақ сөйлеп көңілін аулап деп біз психолог болып кетеміз ұрыспаймыз неге әлі жүрсің тұрмысқа шықпайың де жоқ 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 өйтіп ұрыспаймын өйткені қазіргі таңда тіптен жаңағы кейінге шегерілген аналық деген бар ғой иә ыыы қыз балалар мысалға тұрмыс құрмай тұрып карьера жасайды ақша тапқысы келет, оқысы оқ келет, өскісі келет. ыыы мысалға жиырма бестен асып бара сондай ой жоқ ау деген ыыы әйелдерім мысалға келсе қыздар келсе мен айтамын ал сен ойланбадың ба ұрықтарыңды сақтап қоюға аналық ұрықтарыңды сақтап қоюға қазір сондай бізде қызмет бар аналық ұрықты сақтауға болады кейін сен қырық жасыңда мысалға или отыз жасыңда балалы болғың келсе Mm -hmm. өзіңде бола бересің а бірақ болмай жатырған жағдайда mm -hmm. сені 25 жиырма бес жастағы ұрықтарың дайын тұрады mm -hmm. Mm -hmm. аналық ұрықтар дайын тұрады иә yeah, осы тағы бір өм, айтып кеткен сізбен талқылап кеткім mm -hmm. келген нәрсе ә, неге бізде жаңа айтып жатырмыз ғой өз денсаулығыңа қамқорлықпен қарауды насихаттау керек деп mm -hmm. Қан, неге біз өзіміздің өм, денсаулығымызға салғырт қараймыз да ә, бір қат енді қиналып ауырғанда ғана өлейін деп жатқанда ғана барамыз да ал бірақ ә, жаңағы тұрақты түрде тексеріліп тұру алты айда бір рет оны елдің бәрі айтады бірақ біз өзіміз де кейде қойшы уақыт жоқ ешқай жерім ауырып жатқан жоқ қой yeah, бізде деген қазақстан негізі бай мемлекет қой мысалға ыыыы ә, жылына ә, үш жылда бір рет ыыі ә, отыз жастан бастап әйел, әйел адамдарды жатыр мойын обырына скрининг өткізеді mm -hmm. тегін Mm -hmm. тегін ауыл, анализ мысалға ақылы түрде тапсыратын болсаңыз он бір мың теңге соны тапсыруға келмейді ғой соны тапсыруға келмейді шақырамыз жалынамыз келіңіздерші өтіңіздерші алдын алу мақсатында себебі не нәрседе ерте ә, сатысында анықталса жүз пайыз емделуге келеді mm -hmm. бірақ енді ағарту шамалы өмір басқа жаққа қарай бұрылып кеткен сияқты ғой жаңағы ақша табу өсу даму бірақ денсаулықты ұмытып кетіп жатамыз тек сыр берген кезде ғана дәрігерге жүгінеміз ал алдын алу мақсатында жүгінсек ол сыр бермес деп ойлаймын тағы қосып кеткіңіз келетін мен сұрамаған нәрселер бар ма жалпы өзіңіздің практикаңызда жиі кездесіп осыны шіркін айтсам екен деп жүрген енді айтатын нәрселер көп былайынша ә, сол ең бастысы ә, 15 он жастағы қыз баланы мамасы ертіп алып келсе екен деймін жәймендеп деп, ә, күзеліске ұшыратпай осындай дәрігер бар сені көрсін деп иә себебі ә, 17 он жеті жаста келіп жатады ыыы ә, жоқ қыздар 18 сегіз жаста келіп жатады ә, қарап тұрсаң ә, генетикалық тұрғыдан ақаулары бар қыздар ал ә, кез, кезінде сол дер кезінде болған кезде мүмкін оны түзеуге келер ме иә yeah? сол сол тұрғыдан ә, ертерек әкеліп мамасы көрсетсе екен деп ойлаймын yeah? mm -hmm. өзімен бірге іі ә, жетектеп алып келіп бұл қыздың гемоглобинденге ә, гемоглобин деңгейі қандай дұрыс па бүйрегі дұрыс жасап жатырма. себебі қазір келет есепке тұруға гемоглобині сексен болып тұрады mm -hmm. бірінші жүктілік мысалға 20 жастағы келіншектер енді амал жоқ емдеп бастаймыз Үм, ұлтасын, сосын бізде емделген бала туылады соның бәрін алдын алдын алу мақсатында көбірек жұмыс істесек деп ойлаймын қазіргі, қазіргі таңда жеткіліксіз деп ойлайсыз ба аз қазіргі таңда жеткіліксіз иә салғырт қараймыз ыыы сосын андай ғой көбісі енді бала өзімен өзі отырса біз өзімізбен өзіміз отырсақ тыныш сол жанның тыныштығын ойлап кететін сияқтымыз Ү -ү -ү. тәрбиеден гөрі а уже жаңағыдай өрт болған кезде апыл ғұпыл сөндіру басталады меніңше бұның бәрі қалыпты норма болу керек та жаңағы ә, 15 жасында қызыңды yeah. дәрігерге гинекологқа алып келу ұлыңды урологқа апарады yeah. ғой yeah, yeah. кімге апарады uh -huh. урологқа апару ә, жаңағы ә, егер жыныстық қарым қатынасқа түсіп қалсаң қандай да бір жағдай болып қалса айтуға болады себебі кез келген нәрсенің шешімі бар шешімі бар кез келген нәрсенің шешімі бар және де ұмытпау керек ең бірінші сіз, сіздің ата анаңыз сіздің бірінші досыңыз соларға барып айтсаңыз ата анаңыз шешіп бермейтін мәселе болмайды деп ойлаймын баласы үшін ата анасы шешіп бермейтін мәселе жоқ үен ы ә, мысалы енді бір бізге ә, несін жасап берсеңіз графигін дейміз ғой шкаласын иә кестесін yeah, yeah, yeah. қанша ба, жастан бастап ыыы ә, біз енді көбіне әйелдердің денсаулығы mm -hmm. дегеннен кейін мысалы қыздардың ә, өз денсаулығына мұқият қарай бастап дәрігерлерге келе бастау mm -hmm. қай уақыттан басталу керек mm -hmm. және қандай қандай кезеңдерді қамтиды yeah. жалпы туылған кезде ыыы ә, перзентхананың ішінде бүкіл дене мүшесін тексереді бәрі дұрыс па бәрі орнында ма иә одан кейін өсіп келе жатқан қыз Boa, uh -huh. бұрыннан да бір нелер бар ғой иә ауыр көтеруге болмайды өткен ауыр көтеріп ауыр жұмыс істеген қыз баланың да етеккар бұзылады 15 бес міндетті түрде анасы бірінші рет гинекологқа келіп көрсету керек алдын алу мақсатында одан кейін бірінші жыныстық қатынасқа түскеннен кейін қыз бала өзі келіп гинекологқа көріну керек тапсырылатын зерттеулер бар солардан өту керек одан кейін бала жоспарлаған кезде келу керек неесе денсаулығында қандай да бір ауытқулар болса етеккірі ауырсынып келетін болса уақытылы келмейтін болса болмаса мысалға пмс дейміз ғой етеккірдің алдында көңіл күйі мінез құлқы бұзылып кететін болса оның бәрі де ауру түріне жасады, оның бәрін емдеуге болады сол кезде де қыз бала келу керек ә, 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 гинеколог маманына иә ә, жүктілікті жоспарлайтын кезде келу керек міндетті түрде және жаңағы отыз жастан бастап ә, өзінің өтетін скринингтері бар маммография дейміз скрининг ә, жаңағы жатыр мойын обырының скринингі дейміз артериялық қан қысымының скринингі глаукоманың скринингі иә жаңағы тік скринингі сол скринингтердің бәрін уақытылы ұғын шақырып тұрған кезде өтіп тұрса 30 жастан басталады үш жыл сайын сізді шақырып тұрады емханаңыз бәрі жақсы болса ә, сіз ә, бізге де жақсы ә, сіздерге де жақсы иә ол тек ә, профилактикалық жағдайда ал егерде қандай да бір ә, ауырсыну белгілері болып жатса жыныстық жолдарынан бөліністер болып жатса әлде жаң қолданып жүрген контрацепция түрі ә, дұрыс болмай жатса ондай ол кездері міндетті түрде еш, ештеңеге қарамай шақыртуды күтпей міндетті түрде барып і ә, дәрігерге көріну керек және де жылына бір рет жыныстық қатынаста тұратын әрбір әйел жылына бір рет ә, акушер гинеколог дәрігерінен өтіп тұру керек ә, ау мхм да еш жері ауырмаса да келіп көрініп ә, тапсыратын өзінің зерттеулері бар өтетін солардан өтіп тұру керек оның ә, бәрі өзінің денсаулығын сақтауға көмектеседі ондай адам бар ма Ерин? Сонтай бәрін сақтайтын, Аз бірақ бар тік скринингі дегенді өзім мысалы hmm, алғаш рет естіп тұрмын тікішек колоректальный рак деп айтылады орысша hmm. оның да скринингі бар бәрінен өтеді ер адамдардың да өтетін скринингтері бар қан қысымы жаңғылау глаукома дейміз ә, жаңағы тік обырының скринингі сосын олардың ыыы предстательная железа дейміз сол скрининг болады оның да обырына иә Уақтылы барып тұрса ә, жаңағы айтып тұрмын ғой ерте кезеңінде анықталған нәрсенің бәрі емделеді жүз пайыз өзінің өмірінің ә, сапасын деңгейін көтереді иә көп рахмет ирин өте uh пайдалы -huh. ақпарат болды деп ойлаймын Көп uh көптеген -huh. сұрақтарға жауап бердіңіз жалпы енді біз талқыламаған бір көкелеріңізде бар сұрақтар болса міндетті түрде мен ә, сілтемеге сипаттамаға иринаның инстаграм парақшасын қоямын және Гидеон Рихтердің мынау uh -huh. әйелдер денсаулығы жобасына сілтемені саламын міндетті түрде кіріп көкелеріңіздегі сұрақтарға жауап табуға тырысыңыздар таппасаңыз жазуға болады иә болады болады мен әр жексенбі күні сұрақ жауап айдарын қойып тұрамын сол жерден сұрақтарыңызды қойып өздеріңізді мазалап жүрген нәрсе болса сұрап жауабын алсаңыздар болады иә yeah, ат терлетіп қызылордадан арнайы <laughs> келгеніңізге рахмет жалпы өзім yeah. сізбен танысқаныма қуаныштамын. осы эпизодты дайындауға бізге көмектескен ә, және серіктестік танытқан гедеон рихтер компаниясына бізбен тікелей жұмыс істеген өкілдеріне үлкен алғысым mm -hmm. шексіз ә, сіздің парақшаңызға жазылдым енді yeah. ирина маған уәде өдеб берді қазақ тілінде yeah. контентті бәріміз ел болып yeah. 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 енді сізден талап <laughs> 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 дұрыс дұрыс ө, өте дұрыс ә, негізі қазақ тілде аз ғой ө, кейде орша әйелдерге бір нәрселерді түсіндірген кезде қазақша түсіндіргеннің өзінде түсініп кеткен сияқты болады да айналып келіп мамасы келеді ғой менің қызым дым түсінбепті деп сол да қорқатын адам болдық қой енді шын мәнінде осымен ой детокстың кезекті эпизоды аяқталды бізді соңына дейін тыңдап көрдіңіздер деген үміттемін міндетті түрде ойларыңызды қалдырып кетіңіздер және осы эпизод пайдалы болады деп ойлаған таныстарыңызға достарыңызға таратуды ұмытпаңыздар себебі бұл ой детокстың ауқымын кеңейтуге мүмкіндік береді өкінішке орай ютубтың алгоритмдері солай жұмыс істейді неғұрлым көп адам қарап көп адам қолдап лайк басып комментарий қалдырмаса ары қарай жылжытпайды сондықтан сіздердің қолдауларыңыз өте қажет бізбен бірге болғандарыңызға серіктестік танытқан гедеон рихтер компаниясына жалпы осы маған бүгін киім ұсынған джикост ұлттық брендіне алғыс білдіремін ой детокс әлемінде бірге ары қарай бола берейік сау болыңыздар